Қайырлы таң, қызым, қалайсыңдар? Ұйқың қанды ма? Нормально? А, молодцы. Мен, біз шай ішіп алғанбыз, кім, атаң екеуміз. Біз қазір этот Магнумға бара жатырық. Иә, өзің іше бер. Нормально ұйқың қанды ма? Нормально ұйықтадың ба? Кеше кімге айтып едің? Күйеуіңе. Иә, давай, жаным. Біз кеттік, иә? Біріңе жейсің ба? Мороженое, порожный? Нет? Давай онда. Іше берші өзің, ештеңе етпейді. Мен бірақ мен ыдыс жуған жоқпын, жаным. Жуа салайық, все, давайте. Кеттік ана, чалыммен кеттім, давай, жаным. Суши? Не еді ол? Балық па? Атаң жей ме екен, сұрап көрейінші. Ей, суши дейді ғой кім? Қызымыз, суши жейміз ба, бірдеңе жейміз ба дейді. Заказ берейік па? Сен неменеге төлейсің, мен төлеймін, давай. Мен балам не, төлемеймін дей ма, жалмауыз? Звондасайшы, төлесін. Давай өзіміз отыр, ол жоқ кезде жеп алайық, ішеміз. Атаң, ішеміз суши. Чайсыз ақ кола пола іше берейік та. Құдағи, қалайсыздар, құдағи? Қалайсыздар? Жақсы ма бәрі? Бізде шүкір болады, аха. Кіріңіздер, төлетіңіздер. О, қыздарыңыз қуанатын болды біздің қызымызда. Жүрсеші. Жүр, ұялып отқан несі мынау? Төменде отқан несі деймін да? Әке шешесі, туғандарың келіп жатыр. Жүр, давайте. Кімге дейді? Не дейді? Иә де, бізге ма, өлі де, рахмет, мә, масқараң құрсын. Біздің қыз ғой, біздің қыз молодец, өзі пісірді ғой мынаны. Өзі пісірді. Біздің қыз молодец, умница, жын мужчин, люблю. Иә. Қыздарыңыз күшті тәрбиелегенсіздер ғой, люблю, от души. Құдалар молодцы.